Армағайын эфирде референдум 2022 қабары. хабары конституцияға еңізілгелі отырған толықтырулар мен өзгертулердің жобасы жарияланды ата 35 бауына бабына 56 түзету жасалады біз енді әр хабарымызда соларға жеке жеке тоқталып мамандармен сұхбаттасып кеңірек тарқатып айтамыз бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар қорғаушы алматы облыстық адвокаттар алқасының мүшесі ринат Кәрбайылы. ринат мырза қош келдіңіз саламатсыз ба конституциялық кеңес деген болды ғой төртінші бапта сот дегені кеңес дегеннің ара жүгін ажыратып бірінші көрерменге түсіндіре кетсек ол өте дұрыс нәрсе деп мен санаймын өйткені конституциялық соттың құзыреті конституциялық соттың құзыреті және шығарылатын үкімдері бізге тікелей байланысты болу керек және де конституциялық сотқа біз жүгінетін болсақ бұрынғы кезде бұрынғы практикамен біз тікелей жүгіне алмайтын едік қазір біз ә, қазақстан республикасының жоғарғы сотының және конституциялық сотына жүгінген кезде ол кәдімгідей бізге көмектесет деп ойлаймыз сондай ниетпенен негізі қабылданатын болса біз тек қана қолдаймыз ол керек нәрсе біздің қоғамға керек нәрсе конституциялық кеңес бұл тек қана кеңес беретін ненің не екенін конституциялық заң нормаларына сай ма емес пе деген сынды ал енді сот ол ә, тікелей кесіп айтып билік шығара алады ғой конституциялық сот алдында болған дұрыс содан кейін конституциялық енді совет дейді ғой кеңес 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 болып кетті Ес осы екі ортада біздің ә, практикада ә, қазақстан республикасының азаматы тікелей ә, сол жаққа ешқандай шағым лақтыра алмайтын жаса алмайтын да қазіргі кезде егер де қандай да бір практикаменен заңменен бір біріне сәйкес конституцияға ата заңымызға сәйкес келмейтін заңдар болса біз конституциялық сотқа тікелей өзіміз өтініш және енді арыз жаза аламыз деп ойлаймын осы жерде көрерменге ашып анығын түсіндіре кетейік конституциялық сотқа жәбірленуші кез келген қазақстан республикасының азаматы жүгіне ала ма жоқ бұл жаңағы өзін қорғап жатқан сіздер секілді қорғаушылар арқылы ғана жүгіне ала ма қалай болмақ біздің ойымызша ә, жаңа референдумның ә, қа, алтыншы мамыр күні шыққан ә, құжаттарына сай әрбір адам өзі жүгіне алады деп сенеміз. А бұрын тек қана сот арқылы жоғарғы тұр арқылы ғана біз жүгінгенбіз сол кезде біздің арыздарымызды сот пен прокурор бірінші талдап оған жол беремі, бермеймі өздер шешкен ал қазіргі кезде ә, болатын ә, өзгерістерге байланысты тікелей жүгіне аламыз деген ойдамыз біз конституциялық сот ашық түрде жұмыс істеу керек және істеген істеріне бәріне бағдарлама жасау керек ай сайын жыл сайын қорытындылап бәрін жасау керек та ә, сол қандай заңдар заңға конституциялық заңдарымызға конституциямызға сәйкес келмесе сол бойынша олар үкім шығару керек деп ойлаймын менің ойымша Үх. және де ол демократиялық жолындағы бірде бір нәрсе деп ойлаймын да конституциялық сот болу керек негізі дамыған мемлекеттерде ондай институт бар конституциялық сот бұл халық ішінде өте көп талқыланған ұсынылған көптен бері айтылып келе жатқан тақырып еді міне ә, дәл осы толықтырулар мен енгізулерге енгені сол халықтың ә, жаңағы арманы ә, айтқан ойы орындалды деген ә, үмітте отыр бірақ енді оның алдағы уақытта қалай жұмыс жасауын не істейтінін ә, және бұл сол алдыңғы конституциялық сот мәселен жоғарғы кеңесті таратып жіберді ғой ол уақытта yeah. демек бұл президенттің жарлығына тіпті соған дейін қарсы шықты ендігі сот ә, солай жасай алады сондай құзыреттілікке ие бола алады деп айта аласыз ба үміт бар ма ондай үмітіміз бар өте қатты үміт күтеміз сол жақтан өйткені ә, президенттің жарлығын жарлығымен президенттің шығарған заңдарымен егер де конституциялық сот келіспейтін болса олар заңға сәйкес емес екендігін көрсетіп ұсыныстар жасайды заңды қолдану кезінде кемшіліктер анықталады сондай кезде конституциялық сотқа жүгінген кезде олар талдап береді да ашығын жабығын болатын жайларын болмайтын жайларын айтып береді да и үкім шығарған кезде және де соттың енді референдум бойынша оққан құжаттарға байланысты соттың мынандай түпкілікті бір нәрсе бар да жұмысына ешкім қол сұға алмайды сот тек қана заңның алдында жауап береді ол демократияға байланысты нәрсе бізде енді демократиялық зайрылы мемлекет деп жатырмыз ғой бізді өзімізді қазақстан мемлекетін жаңа қазақстан деп жатырмыз вот соның белестері де, қол жетімді өйткені ол ашық сұрақта өзіміздің ә, жеке азаматтарымыздың бүкіл ә, қазақ елінің сұрап жатқаны ашық түрде болу керек та сот деген ашық болу керек заң айналасында қаншалықты ашықсыздар я болмаса ашықтық бар заң аясында енді қылмыстық кодекс қылмыстық процессуалдық кодекске байланысты кейбір соттар жабық түрде өтеді кейбір соттар ашық түрде өтеді ашық түрде өтетін соттарды сіздер білесіздер журналистер келіп сот залында өздері қатыса алады бірақ сұрақтар жас, ә, сұрақтар қоя алмайды енді ашық болса деп біз негізі соны сұраймыз ашық болған нәрсе ол демократияның бірден бір негізі өйткені мемлекетті құрайтын адамдар ғой азаматтар азаматтарға мемлекет ашық болу керек өйткені біз өзіміз бәрін тағайындаймыз ғой депутаттарды да президенттерді де да, біз өзіміз тағайындаймыз сол үшін енді ашық болса деп ойлаймыз неғұрлым ашық болса соғұрлым бізге ол басқа жағынан экономика жағынан инвестициялар алып келеді біздің соттар әділет, әділді, әділді әділетті жұмыс істейтін болсақ неғұрлым әділетсіз деп жатқан жоқпын мен әділетті жұмыс істейтін болсақ шет елдерден келетін ә, берешегі көп та инвестициялар келеді шетел азаматтары келіп бізге жұмыс істейді инвестиция құяды біздің қазақстанның экономикасына ол дұрыс нәрсе деп ойлаймын өйткені Ө, біздің ә, мемлекетімізде сот өкімет азаматтар бәрі байланысты ол бір деңгейдегі нәрсе президент тоқаев мырза бір сөзінде біздің конституциямыз енді мүлде жаңаша сипатқа ие болады деді жаңа қазақстанның ә, конституциясы оның заңды күші қандай болу керек қазақстан республикасының конституциясы өзінің негізіне қарай ол ең бірінші ата біздің қазақстан республикасының заңнамаларын ол ә, түпкілікті нәрсесі ол сол жақтан басталады да конституциядан конституцияға өзгертулер негізі біздің тарихта көп емес былай айтайық шыны керек осы өзгерістерден кейін демократиялық жолда біз көп нәрсеге жетеміз деп мен өзім сенемін сол үшін референдумға қайта қайта мен айтып жатырмын да қатысу керек ол егер де қабылданатын қабылдан болса жақсы жақтар өте көп ә, елімізде ә, мынау ә, сот шешіміне үкіміне наразы адамдар аз емес қой ол шындық ә? тіпті соттан әділдік таппай ә, қаншама адам халықаралық сотқа да жүгініп жатқан жағдайлар бар ендігі мына конституциялық сот соның барлығына нүкте қойып шынайы өзіміздің қазақстан республикасының азаматтарының құқығын ә, жаңағы қорғайтын сатылмайтын сот болады деп айта аламыз соттар негізі сатылмайтын болу керек заң бойынша сот тек қана өзінің алдында заңның алдында жауап береді жаңағыда тағы да қосып айтатын нәрсем қазақстан республикасының президенті тоқаев қазіргі кезде кісі өлім кісі өлтіру өлім жазасын, жазасын алып тастап жатыр конституциямыздан алып тастап жатыр және қылмыстық кодекстен алып тастап жатыр қылмыстық процестік кодекстен оны алып жатыр ол демократия емес па адам қандай да бір құқық бұзушылық жасаса да ә, оны өлтіруге болмайды деп мен сенемін өйткені адам баласы болғаннан кейін ең басты мәселе адамның өмірі конституцияда солай жазылған адамның өміріне қиянат жасауға болмайды адамды өлтіруге болмайды сондай нәрселерді біз қолдауымыз керек енді қазір бізде ә, бірінші сатыдағы сот бар екінші сатыдағы сот және де жоғарғы сот бар ол кассациялық саттағы сот деп айтамыз енді осы жылдың маусым айынан бастап енді біз ә, реформаларға байланысты жоғарғы сотқа келген арыздардың бәрі бір емес үш сот қарайды үш судья қарайды кәдімгідей мәжіліс жасайды олар кәдімгідей сот өткізеді ол да демократия деп санаймыз өйткені алдында бізге шағым шағым білдірген кезде тек қана бір судьяның қаулысыменен ол шешілетін мәселе ары қарай бара ол қарай талқылауға сала ма салмай ма деген бүгінгі күнге дейін тәжірибеңізде алдыңыздан қаншама адам өтті біздің азаматтардың өз құқығын білу білімдері қандай деңгейде қалай баға бересіз қазіргі кезде құқық қорғау органдары бар прокуратура бар сот бар енді адвокаттар бар менің ойымша бұрынғыға қараған бұрынғы енді тарихымызға қараған кезде өте жоғары деңгейде қазір бі, әрбір адам өзінің құқықтарын біледі қандай да бір мәселені қазір ешкім қосушылықпен жасамайды ешкім төбелеспейді былай айтсақ олар бәрі көбінесе сотқа жүгінеді қазір кез келген мәселе азаматтық тұрғыдағы мәселе болса қылмыс жасаған болса олар сотқа жүгінеді қазір ондай процестер өте көп оны біз енді демократия деп айтамыз ғой дұрыс қой енді деңгейі өсті деп айтуға болады деңгейі өсті және де алматы облысының адвокаттар ал алқасының енді соған қосқан енді үлесі көп деп ойлаймын негізі бүкіл қазақстан бойынша енді адвокаттардың қосқан үлесі өте көп енді өздеріңіз де білесіздер болған нәрселерге адвокатсыз ешкім сот өте алмайды мысалы үшін біз соттың бір мүшесі болып енді соттың мүшесі емес біз сотқа қатыспасақ егерде адвокат сотқа қатыспаса сот өтпейді тергеу амалдарына адвокат қатыспаса тергеу амалдары өтпейді ол енді нағыз енді заң ғой сондай нәрсе конституциялық соттың құрылып отыруы ол жергілікті жердегі әрбір соттарға үлкен жауапкершілік арта деп ойлаймын мен себебі соған дейін жеткізбей әділдігін табу мақсатында солай бола ма енді енді біз... ол жағы қалай мен қолдаймын сіздің айтқаныңызды енді uh -huh. солай болу керек негізі бірақ жергілікті соттар заңсыз шешім қабылдайды деп біз айта алмаймыз ондай uh -huh. мәселелер болса оның өзінің несі бар алқасы бар алқаға барады да облыстық соттың алқасына жоғарғы соттың алқасына өздері судьялар өздері талқылайды өздері сөгіс берсе сөгіс береді бірақ та ә, бірінші деңгейдегі соттың шешімдері өзгерет деген өзгеріп жатыр енді көп өзгері жатыр деп айтпаймын бірақ өзгертіледі көп адамдар енді ақталады деген мәселе ақталып жатқандар да бар бірақ ол енді соттың ә, жаман бұ, әділетсіз болуына байланысты емес ол өзің заң сондай егер де өзгеріс болса ә, бірінші соттағы екінші деңгейдегі сот өзгертіп жіберсе бірінші соттағы судья ешқандай жауапкершілікке тартылмайды ол дұрыс деп ойлаймыз сол үшін олар енді қандай егерде сотқа материал түсетін болса құжаттар түсетін болса сотқа қарауға талқылауға олар қорықпайды да егерде өзгертіп жіберсе де олар ешқандай жауапкершілікке тартылмайды сол жақсы да мен соны енді біз соттан барған кезде әрдайым сұрайтынымыз тек қана әділеттік сот болса болды қазір ә, референдумнан кейін өтетін бәрі енгізілетін болса ол жаққа өте өте көп мәселе шешіледі деп ойлаймыз ол сот тек қана заңның қолдануын шешеді конституцияға сай болса олар үкім шығарады конституцияға сай ал егерде конституцияға сай болмаса конституцияға кедергілер болса сол кезде енді олар тәжірибелі түрдегі сот қой ол ол нағыз енді а, біз назаматтардың қоғамның ортасында жүрген сот болу керек деп ойлаймын ол сот сондай мәселелерді шешу керек енді бірден бір, бір егерде референдумге жаңағы мен айтып кеткен өлім жазасы егер де кірмейтін болса сол сотқа біз жүгінуші едік ол конституциямызға жатама, ма өйткені конституциямызда ата заңымызда былай жазылған адамның өміріне қол сұғылмайды адам өлтіру болмайды дейді адамды өлтіруге болмайды ал егерде ол референдумға кірмесе біз жаңағы соттан сұраушы едік ол конституциямызға сай келе ма ол заңдар заң демократия қоғам мемлекет деген ол бір тұтас, бір синонимдер ғой негізі жаңа қазақстан дейді біз енді бұрыннан ата бабаларымыздың қалдырып кеткен жері мол енді тоғызыншы орын алып жатырмыз құқық жағынан біз мемлекетіміз дамыса деп ойлаймын демократия көбірек болса деп ойлаймын құқық қорғау органдары құқық қорғау органдары болса деп ойлаймын да және ата заңымыз ең бастысы осында демократиялық негіздерді қалыптасқан енді заң заң ғой сол заң енді осыдан кейін референдумдан кейін біз өте үміттер көп күтіп отырмыз уақыт бөліп студиямызға келгеніңіз үшін сұхбатымызда сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз рахмет әділдік жасай берсін аумин рахмет қадірлі көрермен мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын аман сау болыңыздар